Жол полициясының өткізіп жатқан қауіпсіз қала профилактикалық науқан аясында транзиттік нөмірлері бар Lexus маркалы автокөлік тоқтатылды. Көліктің 25 жастағы жүргізушісінде ешқандай құжаттар болмаған. Жігіт құжаттарды үйінде қалдырып кеттім деп түсіндірді. Полиция қызметкерлері автокөлікті айып тұрағын алып кетпекші болып, әкімшілік хаттаманы толтырды, бірақ жүргізуші оған қол қоюдан бас тартты. Каз барам дедім. Қол қойдан. Каз бастап жатсың, дұрыс па? Жоқ, каз барып қол қоям дедім. Жоқ, қол қоям дедім. Жүріңіз. Жарты сағат бойында жігіт тәртіп сақшыларымен дауласып тұрды. Тек біздің түсіру тобымыз келген кезде ғана айып тұрағына баруға келісімін берді. Полицейлердің сөзінше жігітте мүлде айдау құқығын растайтын куәлігі болмаған. Осы ретте таңғалуға болады. Қалай ол Қызылорда қаласына Шымкентке дейін автокөлікті айдап келген. Қазіргі таңда автокөлік айып тұрағына жеткізілді. Жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылды. Қазір жол полиция қызметкерлері барлық құжаттарды сотқа тапсырды. Егер жаз бойында қаламыздың тұрғындарын үйге кірген жыландар мазыласа, суық түсімен енді басқа бауырмен жорғалаушылар үй тыныштығын бұзуда. Таңғы 4 тамасында құтқару қызметіне ықшам аудандардың бірінде тұратын азамат хабарласып, оның ас үйінде кесіртке шыққан хабарлады. Кесірткені үстінен шелекпен жапқан үй иесі әрі қарай іс-әрекет жасамай құтқарушыларды шақырған. Бірер минуттың ішінде кесіртке ұсталып, қызметкерлер оны қала сыртына кетіп жіберген. Көп ұзамай дәл осында шақырту өзге мекенжайдан келіп түсті. Мұндағы кесірткенің өзін ұстауға жарты сағат шамасында уақыт кетті. Бауыр мен жорғалаушы ірі және бөлме бойына қашып жүрген. Ұсталған кесіртке қала сыртына кетіліп, сонда да жіберілді.